Мен жаратушының бар екендігіне күмәнданатынмын. Әрі осы күмән жанымды жеп мазалайтын. Әрі мен жер бетінде бірде бір иман келтірген адам жоқ деп ойлайтынмын. Иә, дәл осы дәрежеге дейін. Мен ешбір адам маған жаратушының бар екеніне қанағатты жауап бере алмайды деп санайтынмын. Бұл кезең мен үшін өте ауыр болатын. Бұл жағдай мені толғандыратын. Мен одан шығуға тырысатынмын. Бірақ қай жолға түссем екен? Қысқа өмірді ләззаттарда өртеудің жолына ма, әлде басқа жолға ма? Бұл жағдай шындығында да мен үшін өте мұңды. Күндіз де, түнде де жаныма ауыр бататындай еді. Мен тіпті ұйқыдан да қалдым. Мен үйден шығып базардағы әкемнің дүкеніне баратынмын. Әрі тіпті айналамдағы адамдардың кім екенін де байқамай қалатындай терең ойда жүретінмін. Тіпті достарымның бірі қолымнан алып сәлемдессе де, мен оны естімейтіндей әрі жауап бере алмайтындай болдым. Біреу мені ұстап маған, «Уа пәлен, қайда қиялдап жүрсің» деп айтқанда ғана есімді жинап көңіл бұратынмын. Содан соң мен міндетті түрде осы мәселенің түбіне жетуім керекпін деп шештім. Мен оны не осы жолмен, не басқасымен шешемін дедім. Сөйтіп, мақсатыма жету үшін кітап оқудан бастадым. Әрі мен сенен өзімнің қалың кітаптар оқығанымды жасырмаймын, бірақ олардан бір пайдалы сөз ала алмадым. Осылайша мен ұзақ уақыт кітап оқумен болдым. Мен қолыма түскен кез келген нәрсені оқи беретінмін, өйткені өзімді жаратушының бар екендігіне қанағаттандыратын дәлел іздедім. Осылайша біраз уақыт өтті. Алайда аса пәк Аллах менің осы мәселедегі ұмтылысымның шыншылдығын көріп маған көмектесті. Осы жерде мені күмәннен айқын сенімге, Аллахқа деген иманға жетелеген дәлелді айтып өтейін. Бұл мен оны иман күні деп атаған күн еді. Шындығында да менің бүкіл нәрсеге деген көзқарасым түбегейлі өзгерді. Яғни мен екінші басқа көзқарастың бар екеніне назар сала бастадым. Әрі мен кеше ғана басқаша қарайтын барлық нәрселерге енді өзгеше қарайтын болдым. Мен тіпті ағаштарға да бұрынғы көзқарастан бөлек көзбен қарайтын болдым. Енді мен өз өзіме де, айға да бұрынғысынша емес, өзгеше назар салатын болдым. Енді мен бүкіл нәрселерден Аллаһтың бар екендігін көретін болдым. Бұрын болса мен мұны ешбір нәрседе көре алмайтынмын. Субханаллах. Ал енді мен саған өзімді иманға бағыттаған ең бірінші дәлелді айтайын. Негізінде мен кітаптардан жаратылыстардың ғажайып туралы оқитынмын. Сөйтіп бірде сол жерден масаның бір түрін таптым. Ол маса тұқымдап көбею маусымы келгенде өзендер мен су айдындарына жұмыртқалайды екен. Әрі оның денесінен ауаға шыққанда құрғап қалатын бір сұйықтық шығады екен. Тура өрмекшенің жібі сияқты. Ол сол құрғайтын заттан кішкентай ғана кеме сияқты жұмыртқасын тастайтын ыдыс жасайды. Сөйтіп ұрғашы маса өзен суының бетінде тура өрмекшенің жібіндей заттан осындай кішкентай ғана кемешек жасап оған жұмыртқаларын тастайды екен. Содан кейін аналық маса өледі. Ол өлген соң әлгі жұмыртқаларынан дернәсіл құрттар шығып өсіп үлкейеді. Ал сол құрттар маса болып үлкейген соң дәл сол нәрселерді қайта істейді екен. Олар өскен соң масаға айналады. Әрі тұқымдап көбею маусымы келгенде денелерінен дәл сондай затты шығарып кемешіктер жасайды да солардың ішіне жұмыртқалап сосын өледі. Осылай. Ендіше осы масаның денесіне осындай кемешік жасауға жарайтын құрғап қалатын затты салып қойған кім деген сұрақ туындайды. Оны осындай қорапты жасауға үйреткен кім? Олар аналарын бірде бір рет көрмеген болса да, оларға аналарының жасауға тиіс іс-әрекетін үйреткен кім? Егер олар аналарын көргенде, онда анасы үйретті деп айтар едік қой. Ендіше оларды кім үйретті? Әрі осы үрдіс болмағанда, онда олардың ұрпақтары жойылып кетер еді ғой. Міне, осы шындық мені өте үлкен толқынысқа ұшыратты. Олар
anaların bir de bir ret körmese de olardı anaların is amalın jasauğa üretken kim? Jene osu hikayağa uksas tağı bir hikaya mağan dosım aytıp bergen bolatın. O'nun tavuk jumurtkalarından balapan şıxaratın inkubatorı bolğan eken. Ol sol inkubatorğa 30 tavuk jumurtkasın, әрі санды 31-ге толықтыру үшін оған су құсының жалғыз жұмыртқасын қоса қойған екен. Ол маған, мен сол жалғыз жұмыртқаны одан балапан шыққанын бақылау үшін оның орнын арнайы белгілеп қойдым. Сосын ол инкубатордан 30 тауық балапаны және бір шама уақыттан соң бір су құсының балапаны шықты деп айтып берген болатын. Досым маған, тауықтың балапандарының барлығы егінге қарай, ал әлгі су құсының балапаны жалғыз өзі су жағалауына қарай кететін болды. Ол сол суға шомылып жүзетін болды. Алайда оның жұмыртқасы да тауық жұмыртқаларымен бірге балапандады емес пе? Әрі ол өз анасында көрмеді ғой. Ендеше оған ол су құсы екен кім үйретті деді. Содан соң мен бал арасы алты қырлы реттелген ұя жасайтын, әрі тіпті егер одан бір жұмыртқасы алынып басқа жерге қойылса, одан дәл солай алты қырлы реттелген ұя жасап, соған бал жинайтын ара шығатынын білдім. Әрі ол да анасын көрмеді ғой. Мені сергіткен шындық міне осы болды.